Кеш шарах, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары. Студияда Риат Шони. Және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Облыста күзгі дала жұмыстары қызу жүруде. Өңір жетекшісі Ерік Султанов жұмыс сапармен үш ауданда болып орақ науқанмен танысты. Жаңа оқу жылы жаңа мектепте. 1-ші қыркүйек білім күні облыста 3 бірдей білім ошағы қолданысқа тапсырылды. Муниципалды телеарнаға 18 жыл. Көрермендерге әр күн сайын 20 сағат бойы хабар таратып келе жатқан арнаның бүгін туған күні. Кеше өңір жетекшісі Ерік Султанов жұмыс сапармен Шалақын, Тимирязев және Хабит Мүсірепов аудандарына жұмыс сапармен барып, күзгі орақ науқанының барысымен танысты. Аграрийлерге 40-кектің 20-сына дейін өнімді ысырапсыз жинап алуды тапсырды. Кейін басқа да әлеуметтік маңызы бар нысандардағы жұмыстарды байқады. Аймақ башысы жұмыс сапарын Шалақын ауданынан бастады. Аско жаңа жол серіктестігі бүгінде 9,5 мың гектардың 400-іне зығыр, 300 гектарына арпа мен қалған аумаққа бидай тұқымын сіңірген. Уборку надо провести качественно, своевременно собрать. Погода есть еще 10 дней, вообще стоит хорошая. Но к 3 декаде испортится опять, со снегом будет. Ала жаздай маңдай термен күтіп бапталған өнімді 10 еңбеккер комбаймен бастырып жүр. Тағы 15 жүргізуші астықты камазбен қамбаларға жеткізуде. К свалу зерновых мы приступили. Орақ науқанына тамыздың 17-сінен кірістік. Айналдырған бір аптаның ішінде сұлы мен арпаны түгелдей жинап алдық. Комбайншылар ендігі кезекте Акрас, Вектор, Джон Дирсонды жоғары өнімді техникамен бидайды тура бастыруға көшті. Қазір 10-36 бидайын жинаудамыз. Бүгінде 2,5 гектардағы дәнді дақылдар бастырылды. Бүгінде Шалақын ауданында дәнді дақылдар егілген 186,500 гектардың 30%-ындағы сары алтын бастырылыпты. Шалақын ауданда 186,450 гектарға дәнді, 22,369 гектарға майлы дақылдар егілген болатын. Бүгінде бидайдың 35%, майлы дақылдардың 27% бастырылды. Ауарай бұзылмаса, егінді 40-кектің 20-сына дейін толықты жинап бітірмекшіміз. Бидай бойынша гектар берекелігі әзірге 14,4 центнер, ал майлы дақылдар 7,4 центнерден айналуда. Облыс әкімі жол жөнекей Сергеевка қаласына соғып, орталықта орнатылып жатқан жылу қазандығын көрді. Ондағы жұмыстың барысын аудан әкімі баяндап берді. Ербол Сағдиеттің айтуынша, екі қазандық арқылы қыстың аязды күндері бірнеше ғимараттағы температураны қалыпты деңгейде ұстап тұруға болады. Облыс әкімі тағы үшінші қазандық резервте тұрса артық болмайды дегенді айтып, жұмысты екі апта ішінде аяқтау қажет екеніне екпін берді. Бүгінде Сергеевка қаласының маңында тәулігіне 500 тонна қант қызылшасын терең өңдейтін зауыт салынып жатыр. Сәтін салса, осы жылдың соңына таман қолданысқа тапсырылады. Кәсіпорынға қажетті шикізатты алыстан арбалаудың қажеті шамалы. Жазғытұрым 500 гектарға себілген неміс қызылжасының кристелі тұқымы жерімізді жатсынбаған сыңайлы. Бағбандар алғашқы өнімді өңір жетекшісіне көрсетіп, гектарынан 75 тонна өнім аламыз деді. Осы күні өңір жетекшісі жұмыс сапарын ары қарай жалғастырып, тағы бір топ аграриймен жүздесіп, кейін Волошенко Сергеевка Тимирязева бағытындағы жолдың қазіргі жағдайын көрді. Мына аядай жерге 12,000 тонна тас төселген, бірақ материалдың барлығын тереңдігі 5 метр болатын батпақ жұтып салғандай. Жүргізушілер мен жолаушылар жанын шүберекке тиіп, көліктермен әрең дегенде өтеді. Келер жылы бұл учаскедегі жол қабаты 1 метрге дейін көтеріліп, екі жағына дамба тұрғызылатын болды. Аймақ басшысы тұрғындарды жол машақатынан құтқару үшін жуық арада жобалық сметалық құжат әзірлеп, келер жылдың жазында нысанды қолданысқа тапсыру керек деді. Бұдан соң облыс әкімі Тимирязев ауданындағы бірнеше егістік алқаптарында болды. Біраз бөгеліп, диқандармен дидарласты. Шаруақор азаматтар орақ науқанын 42-тің 15-сіне дейін бітірмекке ниетті. Себебі олардың қолында 270 жоғары өнімді комбайн бар. Тегеурінді техниканың саны жағынан олармен ешбір аудан әзірге теңесе алмай келеді. Мұны өңір жетекшісі де еске сала кетті. Оған қоса Тимирязев ауданының аграрийлері 32 мың гектарға десикация әдісін қолданған. Бұл бидайдың пісуін жеделдетеді. Қазіргі таңда 259 мың гектардағы астықтың 26% бастырып алдық. Бидайдың шығымдылығымен әзірге қуана алмаймыз. Гектарынан 14 центнер өнім алынуда. Жиналған астықтың біразы 3-4 классқа жатады. Науқанға 593 комбайн тартылды. Жұмыс күші де жеткілікті. Элеваторлар мен астық кептіргіш кешендер дайын. Сағатына 51 мың тонна бидай кептіруге қауқарлы.
Дей тұрғанмен Кемерезов ауданында осы күні гектарнан 23 центнер өнім алып жатқан шаруашылықтар баршылық. Кейін өңір жетекшісі Ғабит Мүсіреп ауданына барды. Алқаптарда 1100-ден асам комбайн жүйткіп жүр. Соның үштен бірі жоғары өнімді. Қазір 12 механизатор New Holland комбайнымен масақтарды тура бастырып жүр. Бір комбайн бір ауысымда 67 гектардағы егінді жинайды. Техникалық жағынан алып қарағанда John Deere-мен тең. Бұл комбайндарды сатып алғаныма 16 жылдың жүзі болды. Осы күнге дейін айтарлықтай сыр беріп, жұмысымызға кедергі келтір деп айтпас едім. New Holland комбайны саймандарының 50%-ын Қазақстаннан табуға болады. Аудан дейқандары 576800 гектардағы дәнді дақылдардың 29%-ын дестегі түсіріп, соншасын бастырып үлгерді. Ауданда гектарынан 15 центнер өнім алынуда. Аграрийлер ауарай оң қабақтанатса, танап басындағы жұмысты 42-тің 20-сына дейін тындырмақшы. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Тәуелсіздік жылдарында білім жүйесінде жеткен жетістігіміз аз емес. 25 жылдың ішінде өңірімізде 27 мектеп салынды. Бүгінде оның қатары тағы бір жаңа ғимаратпен толықты. Намайшым Қазақ орта мектебінің қолданысқа берілуінің арқасында аймағымызда үш ауысымдық оқыту мәселесі түбегейлі шешілді. Аталмыш білім ошағының ашылу салтанатына аймақ басшысы Ерік Сұлтанов қатысып, мектепке «Газель» автокөлігін сыйға тартты. Қыркүйектің бірі Навайшым ауылының тұрғындары үшін ерекше күн. Үйінде оқушысы бар жанұялар таңмен таласа тұрып, 8-ден бастап су жаңа мектепке қарай ағыла бастады. Әсіресе, арқасына сөмке асынған балақайлар білім ұясының ішіне кіруге асықты. Елге елеулі, халқына қалаулы, ұл қыз өсіріп тәрбиелеген ақжаулықты Мәриям Тасмағанбетова мерекеге шашуын ала келіпті. Әжейдің кіші немересі мектеп табалдырығын алғаш аттап жатса, үлкен немересі 11-ші сыныпқа көшкен. Біз Навайшым ауылында үлкен той бүгін міне қаншама халық, қаншама атаналар, оқушылар бәрі жиналып, тек қана Навайшымкан өзіміз Маңайдағы ауылдан да келіп бәрі балаларын әкеп отыр немерелерін. Халықтың қуанышымен бірге ортақтасар сәтке өңір жетекшісі Құралақан келмеді. Мектепке су жаңа «Газель» автокөлігін сыйға тарту етті. Терең білім тәуелсіздігіміздің тірегі, ақыл ой, азаттығымыздың алдаспаны деген президент жастарды елдің білімді ұрпағы саналы азаматы болуға шақырады. Елімізде өткен 25 жылда білім беру саласына қолдау ерекше. 200 жатын орны бар 400 орындық мектеп-интернаттың құрылысына Нұрлы жол бағдарламасы аясында 1 миллиард 600 миллион теңге жұмсалды. Кәрі мен жас көптің күткен нысанды Альфа Север құрылыс компаниясы тұрғызды. Білім күніне орай өңір жетекшісі бірінші сынып оқушыларына елбасы атынан «Менің отаным Қазақстан» кітабы мен сыйлықтар табыс етті. Тәуелсіздік жылдарында білім жүйесінде жеткен жетістігіміз аз емес. 25 жылдың ішінде өңірімізде 27 мектеп салынды. Бүгінде оның қатары тағы бір жаңа ғимаратпен толықты. Навайшым Қазақ орта мектебінің қолданысқа берілуінің арқасында аймағымызда үш ауысымда оқыту мәселесі түбегейлі шешілді. Мектебіміз таза, қазақ тілінде білім алады. 11 сыныпқа дейін 27 класс комплекті 51 мұғалім еңбек етеді. Міне, толқынысқа толы сәт жетіп, нысанның таспасы қиылды. Жаңа нысанды ашу құрметі облыс әкімі, мердігер компанияның басшысы мен үздік оқушы Алия Иманбаеваға берілді. Биыл осы білім ошағының табалдырығын алғаш аттаған 35 бүлдіршінді мұғалімдер жаңа стандарт бойынша оқытпақ, яғни бірінші сыныптың оқыту бағдарламасына орыс және ағылшын тілдері де енгізіліп отыр. 400 орындық мектептің материалдық техникалық базасы мығым. Оқушылардың ізденісін арттыру үшін кітапхананың бір бұрышында компьютерлер бар. Мұнымен қатар физика, химия, биология, информатика кабинеттері соңғы үлгідегі жабдықтармен жарақталған. Оқушыларға 51 мұғалім сабақ береді. Көп маманның еңбек өтілі жоғары. Өңір жетекшісі барлық кабинеттерді көріп, 200 жатын орны бар жатақханаға бағыт алды. Мұнда да тиісті жағдайлар жасалған. Сондай-ақ мектеп-интернат жанында 75 бүлдіршінге арналған шағын орталық бар. Аймақ басшысына ауладағы монша мен ойын алаңдары да көрсетілді. Жоғарыда аталған нысандардың барлығы 8830 шаршы метрді құрайтын аумақта орналасқан. Биыл ел тәуелсіздігіне ширек ғасырға толуына орай мектеп жанындағы аллеяға 25 түп қарағай көшеті отырғызылды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Білім күні Қызылжар аудандағы Бәйтерек ауылында қос бірдей қуаныш. Мұнда ауыл тұрғындары көптен күткен мектеп қолданысқа берілді. Ауылдағы ағайынның бұл қуанышына облыс әкімі Ерік Сұлтанов ортақтасып, мектепке жаңа автобус сыйға тарту етті. Толығырақ әріптесі Мағжан Ахмадин әңгімелейді.
Ләзі Смайлова үш баласын ертіп мектепке келе жатыр. Жүздері қуаныштан бал бұл жанған Олжас, Диас және Мирас енді алысқа бармай, өз ауылдарында оқитын болады. Бұрын бізе көрші ауылда автобуспен қатынап, оқитында енді бұлда қуаныштымыз, қуанышымызда көп мінеке шек жоқ. Сөзбен айтып жеткізуге де оны болмайды мінеке, көп балады ата-аналардың балалары мінеке мектепке барып жатыр. Менің де өзім 5 балам бар, 2 балам астанада, 3 балам мінеке мектебім осағасын аттағалы тұр. Бәтеректіктердің бүгінгі қуанышын түсінуге болады. Шынымен де ауыл бой түсегелі мұнда мектептің жоқтығы барлығына ауыр тиген еді. Оқушылар автобуспен аудан орталығына қатынап оқитын. Енді міне бұл проблема шешімін тауып отыр. Олардың өз білім ошағы бар. Бұған биыл мектептің 11-ші сыныбында оқитын Динара Арстанбекова да риза. Бүгінгі күнгілге өте тамаша. Мен осы Бәтерек ауылында мектепті бітіретін өте қуаныштымын. Үйіміздің жанында орналасқан автобуспен парасатқа Бешкіл мектебіне барып жүрмейміз, осында оқитымыз. Оқу ордасында бұл 302 бала білім нәрмен сусындамақ. Көптен күткен білім ошағының ашылуымен ауыл тұрғындарын оқушылар мен ұстаздарда облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтады. Байтерек жаңадан салынған болашағы зор ауыл. Жыл өткен сайын бұл жерде халық саны өсуде. Ауылда тұрғындар мен қатар әлеуметтік нысандар санында артып келеді. Бәйтеректің 300-ге тарта оқушының бірнеше жыл қатарынан аудан орталығына қатынап оқыған барлығымыз білеміз. Енді ауыл оқушылары сәулетті, әрекең мектепте білім алатын болады. Сонымен қатар ауылда қосымша жұмыс орындары ашылып жатыр, жаңа мектеп ел игілігіне қызмет етсін. Құттықтау сөзден кейін өңір жетекшісі жаңа оқу ошағының директорына автобустың кілтін. Ал мектеп табалдырғын енді аттаған бүлдіршіндерге елбасы атынан «Менің отаным Қазақстан» кітабын сыйға тартты. Балғындар да аянып қалмай өз өнерлерін көрсетті. Биыл мен мектепке біріншіге барамын, мақтамаймын, мектепке дайындап бер қаламам. Бұдан соң салтанатты түрде мектептің таспасы қойылып, аймақ басшысы оның ішін аралап көрді. Аралас мектептің кабинеттері заманауи техникамен жабдықталған. Спортзал, асхана және медициналық пункт бар. Бір сөзбен айтқанда мұнда оқушылардың сапалы білім алуына бар жағдай жасалған. Балаларды 53 педагог оқытады. Міне, алғашқы қоңырау соғылып, балғындар сыныптарына ағылды. Мына кабинет маңына ата-аналар көптеп жиылған екен. Мұнда мектепті балдырғын енді аттаған бүлдіршіндер отыр. Олар үшін бүгін алғашқы сабақ. Мен Қазақстанның патриот тақырыбында өтуде. Бірінші сыныпқа барған 42 оқушының бірі Тамирис Арықова. Қуаныш бүгін мереке шуағын шашып тұр. Әлем мектепке келген алғашқы жан досым саған мың сәлем. Мектепке келдім, жақсы оқимын. Жаңа мектеп үшін ата-аналар да аралауда. Немеремді әкеп тұрмын 0-ші сыныпқа. Балаларымыз осында 12 жыл бойы білім алады. Сол білімге мен қазіргі бірінші күннен бастап көріп тұрмын, барлық жағдай жасалған. Біз оқыған ондай болған жоқ, мінекей. Қазіргі заманның дамығаны жастарға істеген ыңғайлық тек қана оқып, білім ал, үлкен азамат бол. Жалпы Қызылжар ауданында 48 мектеп бар болса, оларда 5200-ден астам оқушы білім алады. Солардың 520-сы биыл бірінші сыныпқа барып отыр. Мағжан Ахмазина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Сонда яқы бүлгіні Тайынша қаласында да жаңа мектеп өз есігін айқар ашты. 300 орынға шақталған білім ошағында балалар қазақ тілінде білім алады. Толығырақ Қазақстан Петропавл арнасындағы әріптестеріміз әзірлеген бейне материалды. Бүгінгі білім күні тайыншалық оқушылар үшін ерекше, себебі олар талай жыл арман еткен жаңа мектептің табалдырығын аттамақ. Салтанатты жиында сөз сөйлеген облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров жиналғандарды өңір жетекшісінің атынан құттықтап, білім саласына мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдауды тілге тиек етті. Елбасы біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев білім саласына өте көп көңіл бөледі. Болашақ бағдарламасымен оқуға түсіп, шетелден оқып келіп, біздің бүгін елімізге қайтып, еліміздің дамуына үлес қосып жүрген азаматтар, осының барлығы білімнің арқасында. Сіздер ұстаздар жақсы білім беріп, оқушылар сол білімді қабылдап алып өздеріне ертең үлкен нәтижеге жету керек. Бұл үлкен көрсеткіш болады. Бұдан соң Айдарбек Сапаров жаңа білім ордасына аймақ басшысы Ерік Сұлтановтың атынан «Газель» автокөлігінің кілтін табыс етті. Бірінші қыркүйек, әсіресе мектеп табалдырығын енді аттаған оқушылар үшін ерекше. Салтанатты жиында балалар алғашқа қоңырау соғып, тақпақтарын айтып берді. Соғысын қоңырау соғысын, сыңғырла мәңгілік сыңғырла, толқыған жүректер тоғысын,
толтырып, бір арна бір жырға. Салтанатты жиыннан кейін облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров пен құрметті қонақтар мектептің таспасын қиды. Екі қабатты білім ордасы заман талабына сай салынған. Физика, химия, биология, информатика сыныптары оқушының сапалы білім алуына қажетті құрал жабдықтармен толық жарақтандырылған. Бұл оқушылармен қатар ата-аналар үшін де зор қуаныш. Тайынша қаласының тұрғыны Айтжамал Ерғалиеваның екі немересі осы мектепте оқитын болады. Жас ұрпақтарымызға, жас түлектерімізге мынау ашылған мектеп қайырлы құтты боп. Ұрпақтарымыз білімді болып шығып, ертеңгі күні грантпен үлкен оқу орындарына түсіп, еліміздің үлгілі-үлгілі азаматтары болып шығуына мен тілектеспін. Нөмір 5-ші тайынша орта мектебі 300 орынға шақталған. Биылдан бастап онда 440 бала оқитын болады. Жалпы 2016-2017 оқу жылында тайынша ауданда 7000-нан астам оқушы білім алмақ. Оның 745-і мектеп табалдырығын алғаш рет аттады. Жаңа білім ордасының ашылуымен 3 ауысымдық оқу мәселесі түбегейлі өз шешімін тапты. Тайынша ауданда 27 мектеп жұмыс істейді. Соның ішінде 8 қазақ мектебі, 8 аралас мектеп, 41 орыс тілінде оқыту жүргізілетін мектеп. Тайынша қаласы аудан орталығында 5 мектеп бар. Соның ішінде бір қазақ тілінде оқыту жүргізілетін мектеп. Ол мектеп ыңғайластырылған ғимаратта орналасқан болатын. Енді 3 ауысымдық мәселесі бүгінгі таңда жойылды. 2016 жылғы ұлттық бірыңғай тестілеуде тайыншалық оқушылар орташа 82,5 ұпайға қол жеткізген. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті жоғарылату мақсаты тұр. Ол үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалуда. Оның бір дәлелі заман талабына сай жабдықталған жаңа білім ошағы. Ал мектеп сыртынан бой көтерген спорт алаңы жастардың салауатты өмір салтын ұстануларына септігін тигізбек. Жаңа оқу жылында Әл-Фараби мектеп лицейінің табалдырған 48 оқушы алға шаттады. Бұл білім ошағында барлығы 450 бала оқиды. Бірінші қыркүйек білім күнімен оқушыларды облыс әкімінің атынан орынбасары Анархан Дүйсенова құттықтап, озат болуларын тіледі. Қоңырау үні сыңғырлам. Осылайша Әл-Фараби мектеп лицейінде 1-ші қыркүйек білім күніне арналған салтанатты жиын басталды. Қазғатара тізілген оқушылар қолдарына құшақ-құшақ гүлдерін алып қобалжып тұр. Жүздері балбұлжайдаған ұл-қыздарды және олардың ата-аналары мен педагогтарды облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова жаңа оқу жылының басталуымен құттықтап, балаларға оқуда озат болуларын тіледі. Бүгінгі білім күні мектеп қабырғасын аттаған әр оқушыға, әсіресе білім ошағына жаңа қадам басқан бүлдіршіндерге, түлектерге, қадамдарымызға гүл бітсін деймін. Оқуда болса қатарларының алды еліміздің мақтар тұтар азаматтары болып өсіңіздер. Бұдан соң Анархан Дүйсенова «Менің отаным Қазақстан» атты кітаптарды мектеп табалдырған енді аттаған оқушыларға табыс етті. Әл-Фараби мектеп лицейіне биыл 1-ші сыныпқа 48 балғын келіп отыр. Солардың қатарында Ералы Қайырбай да бар. Мен 1-ші классқа барып жатырмын. Өте қуаныштымын. Сабақты 5-ке 4-ке оқимын. Отан дейміз, от жаққан жерімізді, отан дейміз, өшірген елімізді, отан дейміз, туған жер атам екен, биік тау, орман, тоғай көлімізді. Жалпы Әл-Фараби мектеп лицейінде бүгінде 450 бала оқиды. Оларға 45 білікті педагог білім береді, 80% жоғары санаттағы ұстаздар. Біз тереңдетіп математикалық жаратыластану бағыттағы пәндерді оқытамыз. Және біздің балаларымыз талай жарыс, ғылыми жобалар, олимпиадалар жарыстарға ие болу үшін әрине біз бойында табиғи қабілеттер жоғары болғасын біз олардың қажеттіліктерін білім жағынан өтеуге тиіспіз. Және сондықтан бізде электив сағаттар, лицей сағаттар тарапынан тереңдетілген курстарды береміз балаларға. Салтанатты жиын соңы концерттік бағдарламамен аяқталып, бір-бірін мерекемен құттықтаған оқушылар жаңа оқу жылында озат болуларын тілесіп тарқасты. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлда биылдан бастап өрлеу әлеуметтік бағдарламасы жүзеге асырылуда. Бұл жоба бойынша шартты ақшалай көмек кірісі ең төменгі күнкөріс деңгейінен 60%-ға төмен аз қамтамасыз етілген отбасыларға беріледі. Бұл қатарға көп балалы, жұмыссыз ата-ана да кіреді. Тақырыпты тілшіміз Ақбөпе Тәңірберген тарқатсын. Балаш
Дана Садықова Сәуле бөбекжай бақшасында 3 айдан бері жұмыс істейді. Балаларға тез үйрендім дейді. Айтуынша, биылғы қыста ол сатушы болған дүкен шабылып, нәзік жанды жұмыссыз қалған. Екі ұлы мектепте оқиды. Жалғыз басты анаға жалғыз 11 мың теңге жәрдемақы жетпеген. Жұмыс іздеп таппапты. Кейін қалалық жұмыспен қамту бөліміне жүгініп, өрлеу бағдарламасының қатысушысы атанған. Она мне очень понравилась. Жоба маған өте ұнады. Соның арқасында Сәуле бөбекжай бақшасына жұмысқа орналастым. Ай сайын жалақымды тұрақты түрде алып тұрамын. Қосымша 27 мың теңге көлемінде шартты ақшылай көмек беріледі. Балаларының киім-кешегін, тамағын алуға жеткіземін. Бұл үлкен қолдау. Мұндай әлеуметтік келісім шарт 6 айға рәсімделеді. Бұл уақыт өткеннен кейін шартты ақшалай көмек төленбейді. Себебі әлеуметтік көмекке жүгінген адам әрі қарай жұмысын жасап, өзінің тұрақты жалақысын алып тұрады. Мәселен, бір отбасында 4 адам бар, ал жан басына шаққандағы кіріс мөлшері 5 мың теңге. Ал азық-түліктік себет құны 11.846 теңгені құрайды. Яғни мен мысалға келтірген отбасының табысы бұдан 6.846 теңгеге кем. Сондықтан шыққан бұл соманы отбасы мүшелерінің санына көбейтеміз. Сосын осындай мөлшердегі көмекті бізге жүгінген адам 6 ай бойына алып отырады. Ал өз ісін бастағысы келген әлеуметтік жағдайы төмен азаматқа қайтарымсыз көлемді сома рәсімдеуіне болады. Бірақ жүгінген азаматтың ол ақшаны жұмсауға қатысты жоспары болуы тиіс. Айту керек, бұл өрлеу жобасы біздің өңірде биылдан бері жүзеге асырылуда. Біздің азаматтар әлеуметтік төлем алуға келеді. Тек ақшаны алып әрі қарайды, қол қусырып жүре берсем екен дейді. Ал бұл жоба аз қамтылған отбасыға тек жәрдемақы беріп қана қоймай, осы жағдайдан шығуға әлеуметтік тұрғыдан бейімдейді. Кәсіби бағдар береді, жұмысқа орналастырады. Бұл азаматтар үшін үлкен мүмкіндік. Петропавлда өрлеу бағдарламасының көмегіне тағы 10 отбасы жүгінген. Жалпы жобаның жүзеге асырылуына жергілікті бюджеттен 1.494.000 теңге қарастырылған. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бірінші қыркүйек білім күні. Бұл дата мектеп табалдырығын ендаттаған оқушылармен біздің ұжымы үшінде маңызды. Өйткені бүгін муниципалды телеарнаға 18 жыл. Бүгінде жаста болса тәжірибесі моларына көрермендерге үзбей әр күн сайын 20 сағат бойы хабар таратып келеді. Тақырыпты әріптесім Байболат Құлтанов сабақтасын. Муниципалды телеарна дәл 21-ші ғасырдың табалдырған аттар алдында құрылды. Содан бері ұжым тұрғындарда өңір жаңалықтары және қызықты бағдарламалармен үздіксіз қамтып келеді. Бүгінде 18 жылдық тарихы бар арна көрермендерге танылып үлгерген. 90 жылдарының аяғында өңір халқына жаңалықтар ататын телеарна қажет болды. Сол кездегі облыс әкімі Даниал Ахметовтың қолдауымен біздің ұжым құрылды. Содан бастап міне 18 жыл бойы жұмыс істеп келеміз. Тұрғындар үшін біраз іс атқардық, бірақ әлі тындыратын жұмыс ауқымды. Алда тағы бірнеше жобаны жарыққа шығармақпыз. Бұл әзірге құпия болсын. Арамыздан мықты журналистер түлеп ұшты. Олар қазір әлемнің әр түкпірінде еңбек етуде. Армысыздар, арна эфирінде күндізгі жаңалықтар. Сонымен эфир басталды. Студияда Ақбөпе Тәңірберген жаңалықтар жүргізуде. Ол муниципалды телеарнада 2 жылдан бері еңбек етуде. Оның алғаш арнаға келіп, журналист мамандығынан алған әсері де есінде. Муниципалдық телеарнаға 2014 жылы алғаш келдім. Мен келген кезде бір алған әсерім сондай бір әлі күнге дейін есімнен кетпейді. Себебі ең бірінші журналистер отыратын кабинетке келген кезде бір қызу қарбалас жұмыс жүріп жатты. Тілшілердің бірі тек жазып отса, бірі оны дыбыстауға асығып, ал келесі түсірілім тобы съемкаға кетсе, келесі келіп осындай бір процесс жүзеге асып жатты. Бұл мен үшін бір таңғаларлық жағдай болды. Арна қызметкерлері көрермендерге тың жаңалықты көгілдір экран арқылы жеткізгенше көп тер төгеді. Тіпті олар мұнда таңның атысынан күннің батысына дейін еңбектенеді десек болады. Мұндағы түсірілім тобы өңір аумағындағы түрлі жерлерде болып, халықтан пікір жинайды. Кейін журналистер болған оқиғаның мәтінін жазады. Мұнымен сюжет эфирге дайын емес. Оны енді монтажерлардың көмегімен бейнелеу керек. Бұл жұмыстың қыр-сыры арна тілшісі Кристина Горбаченкоға таныс. Оның муниципалды телеарнада қызмет еткеніне бүгін тура 5 жыл. Жұмысым өзіме ұнайды. Біздің мамандық шындығында қызықты. Кейбір сәттерде әрине қиындығы да болады. Әсіресе қысты күндері даладағы қақыған аязда түсірілім жасау өте қиын. Мәселен, арна тілшілері кез келген уақытта алыс аудандарға жұмыс сапармен шығуы мүмкін. Мұның бәріне дайын болған жөн. Алдағы уақытта да біздің ұжым халықтың игілігі үшін қалтқысыз қызмет етеді. Назарларыңыз бізде болсын. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше. Жұма қыркүйектің екісіне арналған ауа райы мәліметі.
Түнде ауа температурасы +11, +13, күндіз +20, +22 градус болады. Оңтүстік-шығыстан соққан желдің екпіні секундына 6 метрге дейін жетеді.